Қалмағанбетовтер әулеті. Қызылордада өсіп өнген бұл отбасының 16 мүшесі де теміржолшылар. Кәсіпті алғаш меңгерген Әлайдар ақсақал. Қария ғұмырының 40 жылын осы салаға арнады. Кейін жолын баласы жалғады. Серік Қалмағанбетов те жас кезінен теміржол құрылысына араласып, табысты еңбек етіп келеді. Бабамыздың, әкеміздің жұмыстарын кішкентайынан көріп, соған өзіміздің сүйіспеншілігіміз болып, қай мамандық болса, орыстар айтады ғой, «терпение труд все перетрут» дейді. Соған адам шыдау керек, соған ынтамен кірісу керек. Бүгінде Қалмағанбетовтер жанұясының бесінші буыны теміржолшы болуға дайындалып жүр. Тоғызыншы сыныпта оқитын Досымның мақсаты айқын. Болашақта өзім машинист болғым келеді. Evolution пойызын айдап, әкелерімнің ана формаларын көрген сайын мен соларға еліктегім келе береді. Ұрпақтар сабақтастығы осылайша бұл әулетте 3 ғасырдан астам уақыттан бері үзілмей келе жатыр.